Жалғастырайық. Мәжіліс төрағасы Қырғыз Республикасына ресми сапарының екінші күнінде ел президенті Садыр Жапаровпен кездесті. Ерлан Қошанов Қырғызстан басшысына Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың жылы лебізі мен ізгі тілегін жеткізді. Сондай-ақ Орталық Азия 2040 өңірлік ынтымақтастықты дамыту тұжырымдамасын жүзеге асыруда парламенттердің белсенді рөл атқаруға ниетті екенін атап өтті. Қырғыз Республикасының басшысы да Қазақстан президентіне сәлемін жолдады.